Маңғыстау облысындағы Комсомольская кенішінде болған өртте зардап шеккен екі жұмысшы санавиация мен Астанаға жеткізіледі. Дәргерлер денелерінің 40 және 50% күйік шалған науқастардың жағдайы ауыр деп отыр. Өндірісте шыққан жалын салдарынан тағы бір жұмысшы күйіп қалған еді. 45 жастағы ер адамның өкпесі қатты зақымданған. Естеріңізге сала кетейік, 20 мамырда Комсомолец кенішінде мұнай ұңғымасы жөндеу кезінде дренаж ыдысы өртеніп, 1986 жылы туған жігіт қаза тапқан болатын. Третий пока находится на аппарат. 45 жастағы үшінші науқастың денесінің 65% күйік шалған. Жағдайының аса ауыр болуы себепті төсектен қозғалуға болмайды. Жүйелі емдік шараларынан ахуалы жақсарған жағдайда ғана санитарлық ұшақпен Астанаға жіберіледі.